Қалың қалай студент, Орал студенттер альянсы корпоративті қоры қаламыздағы жоғары және арнаулы оқу орындарының базасындағы жатақханаларға мониторинг жүргізді. Арнайы құрылған комиссия мүшелері бүгін Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің нөмірі бірінші жатақханасын аралап, студенттердің тұрмысымен танысты. Әрі қарай әріптесім Еркебұлан Смадияров сабақтайды. Өңіріміздегі іргелі білім ордасында студенттерге арналған үш жатақхана бар. Университет жанында бой көтерген нөмірі бірінші жатақхана өткен жылы күрделі жөндеуден өтті. Қазір мұнда әр өңірден арманын арқалап келген 500 студент тұрып жатыр. Әр этажда 25 бөлме, сол бөлмеде 5 студенттен жатады. Бірінші этажымызда медпунктіміз бар, әскери бөлімге тіркеу бөлмелеріміз бар, кабинеттеріміз, пропискіге отырғызатын кабинеттер жұмыс жасауда. Жатақхананың әрбір қабатында екі асхана және тынығу орындары бар. Сондай-ақ оқу залдары Wi-Fi желісімен қамтылған. Ал жуыну бөлмесі тек кесте бойынша ғана пайдалануға беріледі. Бұл жатақхана талабына сай келмейді. Мониторинг барысында студенттерге жасырын сауалнамалар үлестірілді. Олардың тарапынан түскен ұсыныстар мен шағымдарды комиссия мүшелері алдағы уақытта қарастыратын болады. Мониторингтің жалпы комиссия құрамы құрылған болатын. Оған біздің Батыс Қазақстан облысы жастар саясат мәселелері басқармасы басшысы, облыстық қоғамдық денсаулық қорғау департаменті, ішкі істер департаментінен және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық және мемлекеттік емес ұйымдардың мүшелері комиссияда төрағалық етеді. Жалпы бұл мониторингтің мақсаты біздің өңіріміздің жоғарғы және арнаулы оқу орындарының санитарлық нормаларын зерттеу, жұмыс деңгейін зерттеу. Жалпы жатақханаға алғашқы кезекте жетімдер, әлеуметтік аз қамтылған отбасы балалары және қоғамдық шараларға белсене араласқан студенттер қабылданады. Қазіргі таңда университет қабырғасында білім алушылардың 87% жатақханамен қамтамасыз етілген. Мен Атырау қаласынан келдім. Маған жатақхана өте қатты ұнайды. Біз үлкен курстармен алда келе жатқан екінші, үшінші курстармен жақсы араласамыз. Біздің өзіміздің үстімізден старстымыз бар этажда. Ол үшінші курс студенті бізге өте әпкелік мейіріммен төгіп, бізге ең бірінші алғаш келген күннен бастап бізге жақсы қарайды. Бізде міне бірінші этажда бұл медициналық көмек. Кез келген жағдайда ауырып қалған жағдайым болса, тағы да сондай бір жедел жағдайлар болып қалса, бірден осында алып келеміз. Тамақты арнайы этажда екі жаңағы ас дайындайтын бөлме бар. Сол жерде жаңағы барлықтарымыз бірігіп жүріп солай ас дайындаймыз. Бос уақыттарымызда отырып, кей кездері жаңағы этажда өлең айтамыз отырып. Мониторинг 26 ақпанға дейін жалғасатын болады. Ал наурыз айынан бастап комиссия мүшелері пәтер жалдап тұратын студенттердің жағдайын назарға алмақ. Еркебұлан Смадияров, Азамат Балахметов, Ерлар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.